12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Әже, осы сіздің арманыңыз бар ма? Бар. Сен емессің менің арманым. Әлде сен менің арманым емессің бе? Жоқ, апа. Кәдімгі арман жа. Сен не сонда өтірік армансың ба? Шолай әңгімені білмеш. Арман дейсің бе? Арманым бар. Менің арманым қажылыққа барып келу. Қажылыққа барып? Онда бармайсың ба? Оған көп ақша керек, балам. Онысы менің қасында бір адам болу керек. Қажылыққа барып келу оңай емес. Қажылыққа? Әкеме айтып көрсеңізші? Қой, оның шамасы келмейді. Менікі жай арман ғой, сенде сұрағысын айта салғаным ғой. Арманжан, ал сенің өзің қандай арманың бар? Ой, менде көп қой. Мен чемпион болғым келеді. Америкада оқығым келеді. Және айға барып көргім келеді. Не дейді? Айға? Онда не бар? Ой, ол жақта бұлай секірсің. Биікке 6 есе көтерілесің ғой. 6 есе биікке көтерілгің келсе, ана қораның үстіне шыға салсай, сол үшін айға бармай. Армантай, сенің армандарың ұзақ жылға жоспарланған арман екен де? Иә. Ал жақын арада орындалуы мүмкін. Армандарың жоқ па? Бар. Біз көтере алғым келеді. Ол не тағы? Ол велосипед сияқты, бірақ басқа. Самокат сияқты ғой, әже. Ау, сарайда әкеңнің самокаттары толып жатыр? Жоқ, самокат сияқты, бірақ соның заманауи түрі ғой. Иә. Енді әкең айтпайсың алып бер деп. Ой, әкем айтқан. Әкем, әпермеймін деді. Көп ақша тұрады. Енді өзім соған ақша жинап жатыр. О, құлыным. Пенсия қосып, мен саған қосып алып берем. Жарайды апа, мен болдым. Өздеріңіз құйып іше берсеңіздер. Шығыла, анау гүлдерге су құя салшы. Кеше құймаппыз ғой, әбден қурап қалды. Жарайды. Бар ау жаным. Іш тағы құяйын ба? Жоқ. Ұршаным менің. Мына жемедің ғой мынаны? Болдым апа, рахмет. Ұршаным менің, көкем менің. Ей, алтыным сол. Осы менің арманымды ешкім сұрамайды. Сенің арманыңды бәрі біледі ғой, грантқа түсу. Оның үстіне ол арманда емес. Сабағың жақсы оқысаң түсесің, жақсы оқымасаң түспейсің. Сен. Апа қалайсыздар, қуатсыздар ма? Ха, құдай деп. Үйіштеріңіз, бала шағаларыңыз аман ба? Мен танып отырған шығарсыз. Шырамытып отырмын, балам. Ой, танымадыңыз мені? Жоқ. Ой, ана былтыр келіп, мына Мырзабек құдаңыз, көрші. Мырзабек. Соң құдасы ғой көршінің. Ой, анау. Шатасып, біз неге кіріп кеткен жоқ? Қарындас, құп деген болды. Чемоданына келіп. Ендесіне түсті. Анау, сол үйдегі алтын келіннің ағасы ғой. Ағасым мен, дұрыс, дұрыс, айналайын, дұрыс, жақсы. Соны былтыр келіп, келген кезде жатқан жерің жайлы болғыр, Абдыразақ көкемізді көзі тіреп. Соның жағы өтіп бара жатып, жақсыдан дұға деп, көңіл көрген жерде деп бір құранымды бағыстап кетейін деп кірдім, апа. Аузу биллахи минаш шайтани раджим, бисмиллахи рахмани рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахмани рахим, малики йаумиддин, ийяка наъбуду ва ийяка нестаин. Ихдина сиротал мустақим, сиротал лазина ан'амта алейхим, ғайрул мағдуби алейхим валадзаллин. Бисмиллахи рахмани рахим. Құл хуаллаху ахад, аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуван ахад. Садақаллаху лазим, субхана раббика раббил иззати амма ясифун.
Ассаламу алейкум мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Астафируллах, астафируллах, астафируллах. Салаватты иман, тілеватты Құран. Қасиетті Құран кәрімнен болған, сүрелерден болған, аяттардан болған әрбір сауапты. Кешегі дүниеден өткен Әбдіразақ атамыздың рухына бағыштадық. Алладан рахмет, пайғамбардан шапағат, жатқан жерін жайлы топырағын торқа қыл. Артындағы ұрпақтарына екі дүниенің бақытын нәсіп ет. Роббана атина фи дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар би рахматика ярхамур рахим. Алла. Иман саламат болсын, апа. Арты той болсын. Құдай өзіңізге қуат берсін. Жаңағы Мырзабек құдамыздың үйінде қарындасың ғой апа. Соған күйеу бала екеуінің арасында бір кикілжің болып, соған ақылымды айтайын деп келген түрім ғой. Дұрыс дегенсің балам. Иә. Өзің сияқты үлкендер жастарға ақыл айтып, сабырға шақырып тұрғаны дұрыс қой. Сол ғой, сол, сол. Болмайтын нәрсеге рұқсат жастар. Мен де апа айыпқа бұйырмас, барайын. Ерте күнді кеш қылмай айыпқа бұйырмасыңдар. Онда барайын деп қоямын, менің жаңағы киімдерім. Бақыштай. Соны. Кеппеді ме? Көрші шұғыла, кепті ме? Шұғыла жаң, көрші айналайын қалқам. Жоқ әлі кеппепті. Кебін деп қалыпты кішкене. Кеппепті? Кішкене қалды. Күн ыстық қой, кеуіп қалар. Кеуіп қалар. Сәл күте тұрайын, апа енді далада тұрған болады. Сөйт айналайын, сөйт. Жастық па? Онда кішкене жандай тұрсаңшы. Апа онда демалып алсын құдам. Демалып алсын. Демалып алайын. Рахмет апа. Аман болыңдар. Жаңа кеуіп көтер, күн ыстық қой, жанып тұр ғой. Болмаса да фенмен кеп тұрсыңдар дейді әйтеуір. Етілік бармасын. Фен жоқ үйімізде, ондай қолданбай. А? Рахмет. Күшті? Аға. Қалайсын, қалайсын. Қай. Берші бір әзін. Жоқ, бермейм. Маға дұшыт қой. Бермейм. Бір шынды мен айтайыншы. Сен маған не бересің? Кәмпит берем. Жоқ. Чупа-чупс ше. Кереміз. Балмұздақ берсем ше. Мақұл, бірақ азай дейсің. Қане балмұздағы? Қазір менде жоқ. Ақшасын бер онда. Ақша да жоқ. Жүр мысалы Мырзабек ағаның дүкеннен қарызға алып берем. Алдымен балмұздақты алып кел, сосын айдайсың. Кеттік. Алтын! Тоқта, қайда барасың? Кілтін, үйіңе де, үйіңе де өзіңе ие бол. Кетем. Ағам қайда екен? Ағаң сені алып кетуге емес, қалдыруға келген. Қайда артқа? Алып кетеді, үйшегі алып кетеді, көресің ғой. Ол кісі кетіп қалған. Кеткен жоқ ағам қазір келеді. Ренжімеш, Алтын. Қайтпаймын. Болмайтын нәрсеге ренжімеш енді, кешірші. Кешіре алмаймын. Алтын. Бар саудаңызға сені клиенттер келді. Тоқташ, мен қазір келем. Қайсын аламыз? Нан алайық? Мынау жақсы. Не керек? Балмұздақ. Алсаңдаршы енді. Ағай, қарызға бересіз бе? Бұл жерде қарызға зат бермейді. Қайқайыңдар. Неге? Үнемі әжем пенсиясына жазып жүрмін ғой. Иә. Берілмейді деді ма, берілмейді. Қайтыңдар үйге. Марш. Әлі кеппеді ме? Кеу қапты? Құдайке? Құдайке? Мырзахан. Құдамына кеу қапты? Мырзахан. Оятпа. Мызық басың кішкене. Түнімен ұйықтаған жоқпын деді ғой. Жоқ, ана жаққа барам деп еді мынау. Енді кішкене жата тұрсын. Ойбай, ұят болып қалмаса болды. Мейлі онда. Ұят болмайды. Мынау сізге жеп тұрып. Не істедің? Тоқта, тоқта. Ойбай. Ох. Тағы да шығу керек болды ғой енді. Қап деп еді. Ойбай. Шығыла. Шығыла. Ай, шығыла. Ал, кел. Естедің ба? Осы жерге жаяма адам дегене. Жайма бар. Тез жуып алып кетесіз. Мынаны да жуып алып кетейін. Жүр, жүр. Ұйықтасын кішкене. Құдайке тем ала беріңіз, әлі кетпепті.
недоступен әлі. Алпыс, алпыс бес. Ай, мен де бар қойдым. Жетпіс, жетпіс бес. Мен информатика дәптерінде болған. Тем міне. 1875. Осы ақпа не? Скутер сатып алу үшін әлі 18 мыңдай ақша керек қой. Жинаймын. Қыс бойы жинасам, көктемде ма жазда ма толып қалады. Оны сен биыл сатып алмасаң, келесі жылы қызық кетіп қалады. Иә. Менде бір идея бар. Осы ақшаның бәрін алайық та, балымызды сатып алып, ананың скутерін екі күнге жалға алайық. Болған жоқ байлы? Мен саған қолмен жосаш демедім ғой? Тез болатын едің ғой, тез болатын едің ғой. Сіз олай деген жоқсыз ғой? Жай жуасал дедіңіз. Жуасаш десем мен саған бір сағатқа қой деген жоқ ғой? Жарты сағатқа қоймайсың баш болмаса. Бір сағат не, жарты сағат не, бәрібір емес пе жуылады ғой? Бәрібір емес. Сен 1000 теңге сұрасаң, бәрібір емес пе деп 500 теңге берсем жақсы ма? Сіз онсыз да солай істейсіз ғой? Қашан істедім мен олай? Ылғи сөйтесіз. Вечерге 2 сағатқа сұрансам, 1 сағатқа ғана жібересіз. Дұрыс. Саған солай жасау керек. Сен 1 сағатқа жіберсем, 2 сағатта келесің сен. А егер 2 сағатқа жіберсем, 4 сағатқа жоғаласың ғой. Міне сол әдетіңе тағы салып тұрсың. Жарты сағатқа қой десем, 1 сағатқа қойып жіберсем. Болдың, боларсыз болды. Кір жуғыштың барабанында дөңгеленген дүние сияқты ғой. Кері қайтара алмайсың. Кері қайтармайсың. Не істеймін мен? Не істеймін сен? Тағалдаймын мен анадан, тағалдаймын енді. Ай, айналдыр, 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 тез, тез, қозға, машинаның қозға, болдыр, тез, тез сағат дайын болатын осы шалбар. Шышын сияқты бұлжырап жүрсін сенде бар қой, адамды күйдірім. Міне, 1875 теңге. Осыған қанша балымызды келеді? Қаз көреміз. 27 келеді екен. Осыған 30-ын беріңізші, енді оптым алып тұрған соң сіз түсіріп беру керексіз ғой. Жарай, талындыр. Анау қасындағы шоколадыңнан екеуін қосып ол, менің атымнан. Қосып екеуі? Е, оның бәріне сезіндер? Валюта ретінде қолданамыз. Валюта ретінде де. Сонда теңгенің балмұздаққа шаққандағы құны қанша болды? Ол балмұздаққа қарай. 70 пен 300 аралығы. Пысығың қара өзің. Не істейсің, болды ма? Болды. Аман сау. Ашса. Рахмет ағай. Жақсы. Ұрыспандар, ұрыспа, ұрыспа, кім ұрыспа? Ешкім, ешкім, құдай кем, мен, Мырзахан, Мырзахан. Қайдан мен? Біздің үйдес, біздің үйдес, біздің үйдес. Ұйықтаған пұңғы мені? Ой, ұйықтағанда, жақсы, жақсы. Тағы да бір сағат ұйықтамаңыз. Ұят болу, қарабас ұйықтаған. Ой, ұйықтаған, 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 ұйықтаған. Сол жаңбыр жаумайдыр. Бірақ ана ауырай дымқылдау ма, бір бәле болып тұр, жоқ кеппедір. Соған қарап мен күттім. Күттім ұйықтамаған ау деймін да. Ой, түкте ұйықтаған жоқсың, қазір жаттыңыз ғой. Қой, мен барайын, ұят болады ана. Киімімді киіп кетіп барамын. Ой, қайтып киіп барасың, сол киімді кие алмайсыз ғой. Бұл отырыңызшы. Шайларың ағылыңдар ей, шұғыла, тамақ. Төстен ауыр болмасы құдай. Барайын, мазай, құдам құтқандай. Барайын, бірге татуластырайын жастан. Бірге қалған екенсің, қойыңыз енді. Отырыңызшы. Жоқ, кеп кете бересіз, кеп кете бересіз. Іштеңе қойды. Охо, тамақ дайын болғанша үйде отыра тұрамыз ба? Үйде? Онда үйге кірейік. Футбол басталды қазір. Футбол қызығушы ма едіңіз? Қызығамын ғой мен футболға. Болды. Ұйықтап па? Әжептеуір ұйықтадың ба, ұйықтамадың ба? Дым ұйықтамадыңыз ғой. Мынаның қазір суы сорғалап тұр, жаңбыр жауды ма? Жоқ ей, сен жаумай жатыр ғой сол. Дублегің кепетін уақыты болды ғой. Соған білмедіңіз кеппей жатқан. Шұғыла, қарындасым, кепкен кезде маған айта сал.
Мен не ақ көтейін. Е, ауру болмай ақ көтейін. Түм ұқтамай екес. Ақты? Бағана ғаман айықты еді. Е, мені? Мені әкеліп. Кешке дейін беріндер, көп әкеліп көп. Мен мұнда жемеймін, сен жейсің ба? Енді қандай жейсің? Анда ше, құйылмалы, ерек-ерек. Бұндайдан тісім ауырады. Қаш жылды? Ой. Енді істейміз? Не ақса жоқ, не скутер жоқ. Есесіне бізде балмұздақтар бар. Бәрін ұмытып, армансыз отырымдан бәрін жекті. Кімсің бәрін бәрін қалай тауысып бақшысың? Кезінде ата-бабамыз бір қойды тауысып жеген. Ау 30 балмұздақ бір қойдың қасында не ол? Қазір ақшеп тауысамыз ғой? Ақшамай, ақшамай. Қорқпа, менің апам жене дақысын алғанда, мысан, жарты ақшасын қайтарып берем. Давай, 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 бастанда, давай. О, ар жағына, ар жағына, ар жағына, ар жағына. Деп, деп, деп. Бер сенет алан. Ой, мынау. О, о, давай, кет. Давай, давай. Эй, ат жағын не сіңісін, ат жағын. О, кет, кет. Давай, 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 гол, гол. Сулы, бомай қалды, бомай қалды, бомай қалды, бомай қалды. Кет, кет, кет. Аға. Алда. Аға. Не болғандар? Кімдеріңіз дайын болып қалды? Ау. Кімдеріңіз дайын болып қалды? Зарасқа тағам. Теп сейін. Ой, мынау. Қисық аяқ. Кет, кет. Давай. Эй! Эй! Қанша болды? Әлі 28 данасы бар. 14-ден 4-тен бөлуге болады екен, ә? Мәде, мен болды жемеймін, сен өзің жей бер. Мен де жегім келіп тұрған жоқ. Мен аяғым қысып тұр кішкене. Мынаны қара. Не сен асқазаның аяғыңда ма не? Айтқан сылтауын қарашы. Енді мынаның бәрін істейміз. Дүкенге өткізсек алам екен. Білмеймін. Жүр көрейік. Жүр. Не болды? Тағы мороженое ма? Жоқ, бізге керек емес, сізге керек па? Жоқ, маған керек жоқ. Ағай өтініш, бағана алған мороженоларды қайтып алыңыз өтініш. Сендер валютаны қайта өткізгенде құны түсетінін білесіңдер ма? Иә. Әкел көрейін. Ой, бұ! Мына балмұздақ емес, сүт болып кетті ғой. Алмаймын. Барыңдар. Ағай, елмесе алатын бедіңіз? Әрине алу мүмкін еді. Енді ананы үйлеріңе апарып, шайға қатып ішіңдер. Барыңдар. Кеттік. Алатын бедіңіз деп қойды. Шоғыла кейімдерін жұп қойыпты. Маладес! Сағамен ебір мәрөжіне. Шоғыла! Ooh, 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 ooh
Неге созылып кеткен мына бе? А? Немен жуған? Обычно киім жуған кезде тарылу керек қой. Не азып кеткен бе? Арман, қайдан келдіңдер? Самани. Азында ғана амандастық. Амандық сұрасқанның артығы жоқ, білесің бе? Жоқ. Білмесең, біліп ал. Не бар, пакетте? Ештеңке. Арман, не бар? Ештеңке. Не, ештеңкесі жоқ, пакетті екеуің екшетін неме көтеріп жүрсіңдер? Беш көрейін. Ой, ішінде сүт бар. Сүт? Неме көнді мен алдайсың, ештеңке жоқ деп? Мешітке баратын адам өтірік алдауға болмайды, әкеш, бір көрейін. Мешітке бармайтын адамға да өтірік айтуға болмайды. Сағыласы бермей, беш көрейін. Сүт. Сүт емес қой мына, сүттен жасалған. Мә, мороженое ғой. Магазин тоңдағасыңдар ма, мынанша мороженое ес. Мә, арамдар өздеріңіз шоколадный ойнап алыпсыңдар, е? Сендерге жеуге болмайды, тамақтарыңа ауырады. Ендеш. Немеге жалаңдап тұрсыңдар? Не болды мына, е? Немеге ыржалаңдап тұрсың? Немеге ыржалаңдап тұрсыңдар, е? Шұғыла! Недоступен. Өшіп тұр. Кіресің ба, кірмейсің ба? Кірмеймін. Мына жұрттан ұят болды ғой. Маған ұрысқанда ұялмайсың, е? Кешірші енді. Көшеде отырғаныма ұялып қалдың ба? Түймедей нәрсені түйдей қылмай қойшы. Кешірші енді. Жоқ. Кешірмеймін. Адамдарға таң қаласың, е? Азаннан кешке дейін қайтып футбол көріп жүреді. Мен түсте көрсем болды, ұйықтап қалам ғой. Саған мынаған не болған, е? Мынау әлі кеппеген ба, не? Мынау әлі. Арман? Не болған мынаған? Қаршығаған болған, балмұздақ шашып алған. Тағы жудыңдар ма, не? Шұғыла! Шұғыла дейін! Ау! Өй, бұны әлі кеп бепті ғой? Иә. Бес шай қой енді. Футболдағыдай уақыт созбасақ болмайды енді мұнан. Көзіме құйып қой, жайында сәне қамдан деп. Не ақ тұрсыңдар, әне қай жайында бар тез, күн жақ қарай. Қап, енді қайтты, қайтып түсіндірем мен енді. Үф, қап, ұят болды ғой. Әне қабар жайындар! Күннің көзіне әліп қойыңдар! Қалайыз? Жақсы, футбол жақсы болды ма? Отанмады. Келіп қалды ма? Дұрыс болған екен онда. Қалам бірде көзіңіз. Жақсы. Не болайық? Бірек кезде шай ішіп алайық? Шай ішіп-ішіп тойдық. Мен жаңағы
Çok. Birek kese şayışıp alayık. Ol şayışıp olam degenci kiyimde sakırlap. Kevap kalar kuday kalasa. Ne deyin? Kiyim meğer kepmeden basın. Oy kiyim kepken. Kepmeden. Kepken. Ha kepsen yaptırmışsın. Kepmeden koyun. Kepken deyim. Kepsen akilsen gitmedin de. Kepsen barın de. Yat koyun. Keşke şayışıp olam benim basın. Şayışıp olam benim. Kepmeden koyun. Kemen de batır. Kepken. Sakırlap gel. Kepsen gelmeyesin ben. Kepmeden. Kepken. Не болды дауыстарым қатты шығып кетті? Жоқ, кеппеген, кеппеген. Кімді шайға? Күні не қатысыды ғой? Сәне қатысқан сұяқтан не болды? Шайға, шайға. Біра жақта кеуін. Жоқ, кеппеген. Кеппеген. Кепсе бермейсі? Береміз қаз. Кеп, кеппеген. Шай шығасай. Кеппеген, кеппеген. Әй, кеппеген, кеппеген. Қап. Ана жаққа кеппеген ғой. Эй, сендерге тағы не керек? Ағай, бағана сіз малымызға еріп кетпегенде алам деп едіңіз ғой? Иә. Міне, ерімеген балмұздақ. Ей, мынау менікі емес. Неге? Сіздікі ғой. Сізден алдық. Мен сендерге мынандай жалпақ балмұздақ сатқан жоқпын. Барыңдар, құрыңдар. Басымды ауырта бермеңдерші, келе бермеңдерші бұдан кейін. Ағай! Бар деймін, бар, бар, бар. Ағай. Еріп кеткен балмұздақ қалыпты. Осының бәрі солардың кесірі. Айтпа, енді не істейміз? Білмеймін, бір нәрсе ойластыру керек. Скутерлерін тартып алсақ ше. Сосын? Былай істейміз. Ой, апа, бір қызық болды. Киім кеппей біраз әуреледім сіздерді. Иә. Енді бағанағы кеу бала мен қарындастың тірлігіне барайын мен енді, апа. Ақылдасқан тірлік қой, не ақылыңызды айтасыз? Өзіңмен бір күні шүйіркелесіп, туысқандай болып кеттік. Иә, кеппеген киім арқасында. Мына Мырзабек құдаң да бізге бөтен адам емес. Иә. Жаңадан көшіп келді дегені болмаса, бір ауылдың ауасын жұтып жүрген жандармыз. Ағайын болып кеттік қой. Иә, ағайын болып кеттік қой. Ал енді құдамыз. Мен сенен сұрайын. Осы жастар немнеге келіспей жүр дедің? Қысылмай айта бер балам, не жағдай? Енді біздің өмірлік тәжірибеміз бар. Дұрыс, дұрыс. Бір сөзіміз болмаса, бір сөзіміз кәдеге жарап қалар. Апа, осы сөзіңіз керек болып тұрады. Ол жерде ешқандай проблема жоқ, апа. Жастардың еркелігі. Иә. Бір-біріне еркелеп болмайтын, болмайтын нәрсеге ұрсысады ғой. Ол жерде айтпесе бір арбасында бөгіз өлетін проблема жоқ. Жастықта жастық. Жастықта жаңағы. Анаусы әдейді, мынаусы мәдейді, мынаусы оқтыйды, анаусы шоқтыйды. Ойдағырды. Соны енді жаңағы басында келіп, ашумен келіп, қарындасымды алып кетемін деп келгем. Сосынша үстіме су сепіп себілгеннен кейін ашуым басылып ойланып қалмап. Ойланғаның дұрыс болды. Бұндай нәрсені ойланып, ақылдасып шешпесе болмайды. Ақылдасқан істе береке бар дейді ғой. Енді мен жағдайдың қалай болғанын білмеймін. Дегенмен үш мәселеге көңіл аударғым келіп отыр. Біріншіден мынау жастардың арасына үлкендердің орынсыз кірісе беретіні бұзады. Міне, мен де осыны айтамын. Көрдіңіз ба? Болмайды, неге араласады жастардың? Иә. Ерлі зайыптың ортасына есі кеткен түседі. Иә. Не мені таңда, не келінді таңда дейтін енелер бар. Бар ғой, бар, бар. Ішіме сыйған қызым сыртыма да сият деп барып қыздарын ажыратып әкелетін шешелер де бар. Сондайлар ғой, мен таңғаламын ше. Ішінде қалай сият? Иә. Өзі өгізде үш ақ кила кіреді. Қазір ол шыққаннан кейін өгіз деп кеткен жоқ па? Өгіз дегенде артында бір баласы бар. Шыны ма? Қалай сияды ол? Қағаз сияды ол. Ары қарай мен тыңдаңдар. Оның үстіне мынау қайын әпкелер араласып кететін кездер болады. Қайын бекелер ұстап құртатын бар ғой. Көршілердің араласып кететін кездер де болады. Ал солардың бұл сыртынан тілекші болып ақылшы болып отырса, бәр тізгінді жастардың өзіне берсе жағдай басқаша болар еді. Иә, иә. Ал екінші мәселе. Мынау бір жақтың ғана уәжін тыңдап алып қорытынды шығаруға болмайды. Болмайды, болмайды. Мынау екінші жақтың уәжін тыңдап алып, содан кейін барып қорытынды шығару керек. Бұл пайғамбардың сүннеті деп осы үйдегі аталарың ылғи айтып отырады. Ой, жаным атам.
Мына қарты бар үйдің қазынасы бар деген қандай керемет. Мына қазыналарымыздың ақылын тыңдап, апамның ақылын тыңдамай барсам, екі ортада мынау ағайымдар дүрдараз болып қалатын еді. Апа рахмет. Мен енді барып, мына сіздің ақылыңыздан кейін барып, күйеу болам жеке ап шықпаймын ба бері қарай? Ей, не болды? Еркекше. Иә. Содан кейін үшінші ақылыңыз қандай? Үшінші ақылыңызды айтыңызшы. Ал үшіншіге келетін болсақ, балам, құдалар бір-бірімен тату болу керек. Бұл деген жастарға үлкен өнеге. Иә. Сосын тағы былай. Мынау қыздың туыстары күйеу баланың сөзін. Күйеу баланың туыстары келіннің сөзін сөйлеу керек. Қарасын. Сонда ғана татулық, береке бірлік болады. Баланс та баланс. Баланс болу керек қой. Дұрыс айтасың. Сонда ұрыс айқайшы болмайды да? Дұрыс айтасың міне. Су ішесің бе? Ішпеймін. Іше қойшы, шөлдеген шығарсың. Кел енді бетін жуып жіберейік. Алтын, кешірші мен. Кешірмеймін. Бұдан кейін саған дауысымды көтерсем, ау, аузым түсіп қалсын, кешірші. Сен ылғи сөйтіп айтасың. Содан кейін қайталап ұрса бересің. Бұдан кейін қайталамайын дедім, қойшы енді. Кешіресің бе? Жүр, үйге кірейік. Кеттік алдын. Апам, мынау киімі құрғырларын кепті ғой. Көңілдіген қандай еді енді. Бұлғануы тез, тазаруы кебуі қиын. Сондықтан да адамдар бір-бірінің көңіліне қаяу салмай жүрсе деймін ғой, апа. Дұрыс айтасың бала. Мынауыңыз бар ғой, нағыз философиялық ой болды ғой, а? Философ айтты ғой, философ айтты. Рахмет, рахмет сіздерге. Апа жақсы. Жақсы, рахмет. Аман бол, айналайын, аман бол. Киімнің арқасында біраз ұйықтап алдық, тамақтанып алдық. Жақсы. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы. Көп-көп рахмет. Бала шағаларыңыз қызын көріңіздер. Көп. Әй. Мыналарың не? Осы ғой әже скутер деген. Скутер? Не дейді құдай ол? Скутер. Жүрін шай. Ой, тұрмай. Арман, Мәди, асыңдар есікті. Асыңдар. Қайтарыңдар скутерімді. Қай, бала қайла. Телефоным қалып кетті ғой мен. Бұйылдыққа мына киім кеппейтін болды ау. Мырзеке! Шай қой! Шай ішіп болам дегенше мына киімді сақырлап кеуіп қалар. Сендерде. Қонақжай қазақ деген елдің де бір қара шаңырағын көрдің бе? Сен үлкен үйге келдің бе? Қайран досым, ең жақын абайымның арасы, ішкі жай сарайының ауасы, үлкен үй
Қатықтың сағындырған шағы бар, қатықтың мағыналында.